Апатты жағдайдағы және 3 ауысыммен оқитын мектеп мәселесін толық шешеміз. Мектебіміз өте әдемі, кең, бізге барлық жағдай жасалған, оқушыларға да барлық жағдай жасалған. Балалардың сабаққа деген қызығушылығы, ынталары күннен күнге артып келе жатыр, оны байқап келе жатырмын. Балалар ең бастысы бір ауысымда оқиды. Екіншіден, мұнда тек қана сапалы білім алудан басқа да көптеген тегін үйірмелер бар. Мысалы, спорт үйірмелері, робототехника, би, балалардың талантын дамытуға өте көп жағдай жасалынып тұр. Маған ең көбінесе ана құмыра жасайтын саз балшықпен станоктар осы ұнады. Робототехника кабинеті өте күшті жабдықталған. От имени всех родителей хочу выразить искреннюю благодарность, что построили нам такую школу современную, светлую, комфортную в нашем районе Уркер. Оснащенные такие кабинеты, просторные классы, эти лаборатории оснащенные, что для робототехники. Дети могут хореографией заниматься, ритмикой, столовая очень просторная.